енді келесі біздің қарастыратын тақырыбымыз бұл енді клавиатурадағы кнопкаларды басқанда туындайтын оқиғаларды өңдеу жаңа мысалды қарастырып көрейік к uh, Movement дейік себебі біз серфес uh, объектілерін жылжытамыз давайте Pygame game пакетін импорттаймыз модулін py ұмыт кетпейік уитті экранның размерін береміз 600 жүз де төрт жүз бола берсін әзірге woindow wit бізде картеждің мүмкіндігін пайдаланамыз так негізгі бетті құрамыз. құрамызкәпшін құрайық демо так клавиатура арқылы біз ә, бетті сурфес объектісін жылжытатын боламыз running давайте true. While. For event in by game event Get. егер бізде event объектісінің түрі типі by game quit болатын болса онда не істейміз циклды Cicl'da. циклдан шығатын боламыз False. by game Display. и апдейт жасап отырайық постоянно экранымызды так по бізде экран қара түске боялады так енді давайте біз бірінші суретімізді жүктеп алайық иә бізде сурет драгон бар Dragon Image. и yeah, by game this uh, Image. Load. драгон бізде Png сразу конверт альфа ауыстырып алайық прозрачный қылып альфа енді біздің драгон рект аламыз драгон имейge get rect. және оны бір жерге орналастырамыз давайте драгон ректі біз давайте тура ортаға орналастырайық так онда бұның центрі так window width, <coughs> <coughs> бөлінген екі window height тура ортасы және бұл бізде картеж а Сөй, енді біз не істейміз мына жақта экранды қара түске бояп алайық иә дисплay қара түске бояп аламыз қара түс бізде нөл және бұл дисплей сuрфеcске енді не істейміз блит жасаймыз нені драгон имедgeді және бұл драгон Rect орналасқан жері көрейік қажетте, жерде не болып жатқанын так python keyboard movement все ортада орналасты енді осы айдаһарымызды енді жылжытып көрейік оңға солға жоғары төмен ол үшін біз клавиатураны басқан кезде қандай оқиға туындайды соны тексеруіміз керек давайте мына жерде біз Print Event деп шығарып көрейік Event. қандай оқиғалар туындап жатыр так міне қараңыздар клавиатураны басайын мен қазір ә, допустим Page up деген басам. Key down деген оқиға туындады потом Key up болды page down деген басам қазір Key down Key up yeah, Unicode, юни коды бір какой бір сан мод бар yeah, тағы басқа бір данылар бар Space басам қазір K down text input up. Myseal, my K up болды мысалы мен A деген әріпті бассам а k up K down, text input K up деген секілді оқиғалар туындап жатыр екен давайте біз енді соны өндейтін боламыз так мынау бізге керек емес иф тексерейік егер біздің оқиғамыз егер бізде event, type, pygame k даун болған болса міне бір клавиатураны басқан болсақ иә ары қарап тексереміз егер біздің мн қараыз және бұл басқан клавиатурамыз бізде мысалы иә солға қарап сол жақта курсор болған болса left, давайте просто экранға бір джейсон сөз шығарайық left, курсор Yeah. left cursor is like давайте жіберіп көрейік сол жақты бастым left курсор left курсор оң жақты бастым ешнерсе шықпайды окей okay. енді біз сол жаққа басқан кезде айдаһарымызды жылжытып көрейік так бізде драгон ректа x, y width, height деген атрибуттарын ала беруге болады естеріңізде болса давайте print жасап көрейік мына жерде Print, Dragon, rect давай мына жерге паss окей like. okay. қараңыздар рект объектісі бізде қараңыздар x атрибуты бар Y атрибуты бар бұл жаңағы топ left нүктесінің координатасы және width, және height атрибуттар бар біз осыларды пайдаланамыз так мынау бізге керек емес енді давайте мынандай бір жылдамдық тенгізейік велосии деген бір айнымалы құрып алайық допустим бес беске тең енді біз қазір драгон ректі сызады төменгі жақта біз демек драгон ректің несін өзгертуге болады x координатасын өзгертуге болады иә плюс тен велосити осып көрейік міні бізге керісінше өсіп жатыр то есть біз не істеуіміз керек азайтуымыз керек себебі x координатасы бізде сол жақтан басталады бірақ мен клавиатураны басып тұрсам ол жылжымайды мен жіберуім керек қайтадан басуым керек жіберуім керек қайтадан басуым керек міне yani, осындай бір әзірге ерекшелігі бар яғни yani, бұл дискретный болып тұр оң жаққа бассам жылжымайды кстати сол жаққа бассам мен асып кете береді границадан так оны да жөндейміз қазір давайте енді он жақты басып көрейік иә егер давайте эли көруге болады иә event kей тең болса by game c рigтt онда не істейміз драгон ректың иксін velосity тура осылай if event kеy бізде by game ұм, k -ап болса яни жоғары қарап басатын болсақ онда бізде драгон ректың несі болу керек игрігі жоғары жаққа бассақ біз не істеу керек азаю керек және и эвент Down пy геймe sak Onda ne онда не Dragon керек драгон velocity игрегі велосити өсу керек все тексеріп көреміз так жоғары қарап жылжып жатыр төмен қарап жылжиды оңға қарап жылжиды солға қарап жылжиды окей okay. егер мен басқа клавиатураны да қосқымыз келсе онда бұл айстегі болады иә немесе event key, тең болса pi мысалы к а немесе event k тең болса pi оңа оңға қарап бізде д тура осылай немесе event k, тең болса pi game, k, жоғары қарай w немесе event k pi game k s. давайте қолданып көрейік міне жоғары а әрпін басып көрейін солға д әрпі оңға w жоғары s төмен екеуі де істеп тұр енді қараңыздар ә, мен қазір клавиатураны тоқтамай үздіксіз басып тұрған кезде жылжитынп жасау керек болып тұр иә оның екі жолы бар давайте бірінші осы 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 жолды қарастырып көрейік мысалы мен жай үшін солға және оңғаған қарастырып көрейін Е, какой бір флаг құрайық флаг ә, мысалы left. және ң, флаг right бұл бізде фолс болсын так мына жерде мен қазір ә, давайте жоғары төмен деген қазір алып тастай салайын былай істейік драгон рект веlоити демей қоямыз ол кезде флаг left бізде не болсын true болсын так мына жерде солай істейін егер флаг бізде райт ә, right, тоже true болсын егер сол жаққа басқан болсақ true болатын болсын егер так like, и uh, event type. бізде pygame геme ке болатын болса яғни клавиатураны жіберіп қалатын болса оның түрін анықтаймыз иә event type, и емес давайте if қылайық like. If event k бізде event k или бізде pygame c рiйтқа немесе k left, тең тем қалса онда не істейміз fl lеfтті де fl рiйтты да false айналдырып береміз. If flag left болса онда не істеу dragon дraгон ректі left деген сөз демек азайтамыз иә velocity. егер бізде fl right болып қалатын болса онда Dragon react, x ті не керек плюс diyor деу керек Velocity. и e потом fill, bleed, и e update жасайды то есть біз екі флаг құрып жалауша екеуінде по false фолс болып тұрады егер біз ә, клавиатураны басқан болсақ және ол сол жағы немесе а болған болса оны true қылып аламыз егер ол оң жақ немесе д кнопкасы болса оны true қыламыз егер біздің кнопкамыз K up болатын болса яғни клавиатураны жіберген болсақ және ол right, немесе left біреуі болатын болса демек оны false қылып жібереміз сөйтеміз де цикл не істейді Left болатын болса жылжытады солға қарап right болса оңға қарап жылжытады тексеріп көрейік так сол жақ Так, тоқтамай жұмыс істемей тұр неге біз мына эвенттен шығуымыз керек екен ғой ұшып кетті так бұл жерде енді қараңыздар мынандай бір момент бар біз какой циклымыз өте жылдам жұмыс істеп жатыр өте жылдам жұмыс жасап отыр біз задержка жасауымыз керекпіз by game time. Delay, мысалы давай жиырма бес миллисекунд о тоқтамай жұмыс істейді иә тоқтамай жұмыс істеп тұр бірақ енді бізде мынау мынанай ә, просто делай деп задержка жасаған дұрыс емес себебі әр компьютерде ол кезде жылдамдықы әртүрлі жұмыс істейді егер ол мощный компьютер болатын болса ә, оның ол жер жылдам қозғалады әлсіз компьютер болатын болса жылдам жай жұмыс жасайды сондықтан бұл жерде мынандай бір нәрсе ойлап тапқан иә yeah. fps деген бар фрейм пер yani секунд яғни бір секунд қанша фрейм орындалады давайте yeah, алпыс деп көрейік және біз мынандай сағат құрамыз by game Time Clock. и біз мына жерге клокқа тик яғни белгілі бір Уа, тик жасаймыз яғни уақыт жүргіземіз так бұның мағынасы бір секундта алпыс рет орындалатындай қылу керек яғни мына цикл бір секундта алпыс рет орындалатын болады и ол барлық компьютер бірдей жұмыс істейді иә өз, өзінің ішінде уақытысы бар соны есепке алады яғни былайша айтқан кезде біздің циклымыз секундына алпыс рет орындалуды қамтамасыз етеді егер войында қозғалыс аз болса онда 30 деген болады қозғалыс болса алпыс деуге де болады еі қосылып көрейік енді жұмыс істеп тұр <coughs> бір рет бассақ тоқтамай басып тұрсақ жылжып тұрады а ны бассақ немесе д ны бассақ біз мына жерде к лефт немесе i гем к а ұмытып кеткенбіз i гем к д так енді қосып көрейік а ны басамыз сол жақты клавиатура оң жақты клавиатура жұмыс істеп тұр енді сіздер нау кей аппен пен k істеп көрсеңіздер болады то жоғары пейдж аппен пен даунды жоғары төмен жылысты көрсеңіздер болады е, бұл бір жолы бұл бір жолы давайте мен тура осының копиясын алайын енді екінші жолын қарастырып көрейік тағы бір екінші әдіс бар Keyboard Movement 2 деп көрейін так екінші әдісінде мынау енді керек емес тіпті мыналардың барлығы да керек емес а, бізде мынандай модуль бар а, by game, Key. kеy и осы жерде гет прессед деген метод бар гет бұл жерде давайте бтн баттыңдар баттыңыз бұл жерде бізге бүкіл клавиатуралардың маскасын ә, береді давайте экранға шығарып көрейік қайсы кнопка басылғанын осы жерден білуге болады қазір экран жылдам жұмыс жасайды әрине ох те бұл емес екі так біреуін тоқтатып көрейік қараңыздар бізде міне қараңыздар қанша клавиатура бар екі жүз елу бес о екі жүз елу алты ма бүкіл клавиатураның маскасы берілген нөл ноль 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 егер мен қазір бір кнопканы басып қалатын болсам сол клавиатураның индексі бірге тең болады енді идея неде идея мынада біз айта аламыз егер кстати бұл мына эвенттің сыртында тұр главный циклдың өзінде тұр батында by game call left кнопкасы басылған болса то есть мынау ca бізде просто индекс номер. и баыз бізде просто кортедж болып тұр бір кортеж секілді объект и сол индекс қараймыз егер ол нөл болса онда false деген сөз бір болса значит true деген сөз егер ол басылған болса деп тұрмыз онда бізде драгон рек не істейміз x координатасын солға қарап азайтамыз велосити эи егер баeнс бізде by game carрайт right басылған болса и онда драгон rect не істейміз біз x-ын velocity өзгертеміз Осы көрейік міне сол жақты бассақ міне жылжып отыр оң жақты бассақ жылжып жатыр иә әрине шектен асып кетеді границадан кап кадаун деген тура осылай істеуге болады жоғары төменді Ерін салайық эi batтонс by геme бұл енді екінші әдісі иә драгон рект, игрек жоғарыға жылжысақ оны істейді азаяды iv battonс кадаун драгон React бізде не істеу керек Y өсу керек Velocity. так да, енді қосып көрейік жоғары жылжиды төмен жылжиды и тура осылай а клавиатурасы б клавиатурасы деп стиверге болады кезілген. бұл былайша кезде екінші әдісі енді қараңыздар бізде экранның сыртына шығып кетіп жатыр программамыз біздің яғни серфейсіміз суретіміз сыртқа шығып кетіп жатыр Ә, осыны біз не керек шектеуіміз керек и ә, оны шектеудің бір жақсы әдісі бар мысалы былай істеуге болады сол клавиатураны басқан болсақ және біздің драгон ректің сол жағы left. естеріңізде бар ма Left. Ә, сол жағы бұл бізде x координатасын береді ғой Left бізде нөлден үлкен болып тұрса ғана біз не істейміз азайтамыз тура мына жақыда да сылай ба, де, Dragon Rect. иә драгон оң жағы үм, кіші болса неден Window wiedsдан и мына жақ сылай істеуге болады әнді Dragon Rect. А, бізде топ деген бар егер ол топ үлкен болса нөлден иә ал мынау rect драгон bottom боттымы кіші болса wиндоу хейтан все жылжи береміз тексеріп көрейік о тірелді тірелді жоғары да тірелді оңға да осылай шектеуге болады так бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды